Ассалаумағалейкум достар, бұл Әлем KZ арнасы. Бүгін біз Майнкрафт түсіретін боламыз. Бірінші бөлімі. Лайк қойыңыздар, жазылып кетіңіз анаға. Алса ол енді бастайтын боламыз. Ал кеттік. Ай, аяғыма жаңа құлап түстім ғой. Анау күн ағайға барып келші, ассалаумағалейкум. Мен мына қала. Анау кім тағы? Баға сөйлесіп қарамасам. Ағай, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сен қай жақтың адамы болсың? А? Мен анам, мен ата анам, ана, ата анам, папам, әкем деген жаңа ана скелеттер келіп, ана мен ана әкемді ұстап алды, сосын әкем маған қас еді, сосын мен қашып кеттім. Сосын тауға мінгенде құлап түстім. Мынау менің қалам, біле білсең. Осы қалаға көшіп келе, қай үй таңдағың келеді, сол үйді таңда. Қазір тоқта. Ағай, артымнан біреуін қуып келе жатыр. Келіп. Осы қалада зомбилер деген бітпеген. Мен қазір бірдеңе құрастыратын боламын. Өзімізге сен атың кім? А? Джеки. Джеки? Иә. Джеки, қалайсың? Сен, сіздің атыңыз кім? Алекс болады. Мына үйді таңдаймын мен. Таңдай бер. Екі этаж үйді ма? Иә. Үйді көрейінші. Тегін ба мұны? Тегін тұра бер. Үш этаж ма? Иә, ба. Үш этаж білесің. Ағай қайда кетті? Ағай қайда кетті? О, қала, досым. Қайдасың? Кім еді атың? Джеки, Джеки. Не? Джеки, Джеки. Сол үйді таңдайсың ба? А? Сол үйді. Иә. Неше теңге? Теңге емес. Тегінге ала бер. Ана қашып кетті ма? Мына жер сындырып түссе, өзім керек болып қалады. Сізде таяқ бар ма? Таяқ жасап алып бір. Ана жақта магазинде таяқ жасап алайыншы. Сосын маған зат керек ана. Мен үйімді безендіре берейін. Ай, аяғым, аяғым ауырып жатыр. Ай, ай, ау, ау, ай, қоймай, ауыртып алдым ғой. Қатты ағашын орай, осындырдым. Алты керек пе? Жоқ. Мына қала күшті екен. Төртеу адам. Бауырым, саған кирка жинап берейін ба? Иә, кирка. Кирка жинап, анандай тастардан өзімізге бірге тұратын үй жасап беремін саған. Тазадан үй. Мына жерде ешкім күтмес шығар әйтеуір. Ешкім болмаса жақсы болатын еді. Ешкім болмасын. Ешкім күтмес шығар. Осы бекер. Осынысын. Ну, біреу қалды. Кеттім. Мына ыссы екен. Джеки, қайдасың? Үйіме баратым. Тоқта, маған берге бегел. Қайдасың? Менде үш кирка, артыңдамын. Менде үш кирка бар. Маған екеуін бер. Маған біреу. Саған біреу. Неге? Мен артымнан жүр. Мә, саған мынандай берейін. Жоқ, маған керек. Нәски ме? Маған керек. Қайдасың? Алдың ба? Ой, анасын сүр. Мен артымнан жүр. Да, Бұл қалада менен басқа адам жоқ. Мына адамдар. О, аға, ассалаумағалейкум. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Ауырмайсыз ба? Иә, иә, давай. Жақсы, давай. Не болды? Берге берген ана ата ғой, ауылдың ең қарт атасы. Содан басқа ақылды айтар адам жоқ. Жүр, мен сені тағы да бір жерге апарайын. Я шаршап кеттім мен. Жүгір, жүгір. Қатты Үш жүгірейін. Сиыр бар, үш сиыр да маған. А, бері келіңізші. Қазір, тоқтаңыз. Қазір саған бірдеңе жасап беремін. На, мен тіке жүре берейін. Тоқта, тоқта, сол жерде күтіңіз мені. Мен қасында күттім. Ебо. Ой, ой, ай, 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 ай. Міне, қазір үшінші. Мен носкимді киіп алайын артық. Аяғым. О, міне, күшті. Ау, аяғым жазылып кетті. Yes. Мынандайлар. Түн батып барады. Түн? Иә, иә. Ана жерге барайық. Қаяққа? Тіке жүре берейін ба мен? Иә, маған тамақ керек еді. О, сиыр тағы да. Ал, алма. Алмай ақ қояйық. Мына екі сиыр бар екен. Бұл тез ана қалаға тез жету керек бізге. Ба, қала орман не тағы да? Иә. Екінші қалам ғой менің. Мына жаққа барайын ба? Иә, тоқтаңыз. Артыма келіңіз, бері келіңіз. Сіз уже мен артына алдымнан озып кеттіңіз ғой. Тіке жүре бересіз, тоқта. Е, менің екінші қалам болады. Қазір жүгіре берейін. Мен үй көрдім. Үй көрдім мен. Сол ма екінші қалаңыз? Ол мына жақта жанып тұрған бірдеңе бар. Не зат мынау? Шомыла ма мынаған? Иә, қайда? Шомылса жақсы еді. Әне үйлер. Еба! Анандай зат бар еді. О, мынандай зат күшті сияқты. Біздің де сондай заттар табамыз, тағы да сондай заттар. Келіп, нан. Наным ғой тіпті. Анық заттарды алып тастау Яблоко. керек бізге. Кем дегенде осы бізге. Жүгір, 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 жүгір. Мен сатайын ба бірдеңелер, бір заттар сату керек. Мә, мен алайыншы, досым. Мә, досым, мен алайыншы. Мә, досым, мен алайыншы. У, алып қойдым. Мә, досым, алма жіберші. Керек. Мә, досым. Е, досым, сен менің қасымдасың ба? Ой, саған кирка бердім. Жоқ, тоқта. Сен ойбай. Бізге жерді қаз. Неге? Жарайды, қалсаң қашайын. Жоқ, беріңізші. Бір тексеру ана жақта бар еді. Тексеруің керек. Мен не неше алтын бар? Толып жүр. Ағай, маған бір алтын берші. Неге? Керек болып тұр да бір алтын. Жоқ. Ағай. Неге? Неге, неге? Ау. Ой. Мынандай ана, мынандай заттарды қаз. Мына астында көріп тұрған. Сосын күшті қылыш жасап алуыңа болады. Мына киркамен мынандай заттар жинаймын. Сындыр бол. Сондай заттың 20-сы болған соң үйге қайтайық. Мына. Болды ма сенде? Сенде нешеу? Сенде? Мен әлі санамадым. Сенде? 15. 19, 20 болды. Қазір менікін қарайын. 16, қазір. 17, 18, 19, 20 шығар. 20 болды, жүрміз. Мен шыға алмаймын. Неге? Сен қалай шығасың? Менде құм жоқ. Тоқта, мен құм жинап алайын. Шығатын. Мен жинайыншы, сізде бар ғой. Бұл басын. Сондай. Қашан он шығар. Болады. Либо. Ем! А, Мә, бол, тез шық. Шықты, емес. Шықты. Болыңыз. Ай, мен түсіп кеттім. Лу-лу-лу. Болшы, досым. Шықты. Досым, бүгін осы жақта қону керек негізі. Досым, беге, беге, Ана беге. жақта. О, о, мен досым ба анау? Не зат? Қара түсті анау. Е, қасынан жақындама, жақындама, қаш, қаш. Не зат ол? Крипер, ұрыстың бір түрі. Өлтіре ма мені? Өлтіреді, иә. Не істейді? Өте қауіпті. Қазір Жей ма? Ә, бізге мынандай зат Али, керек. мына Біз жа- өз ауылымызға қайтайық. Тоқта, мен күте тұр. Тамақ әлде ол жақта қонсақ па екен? Таң болғанша күтейік, досым. Иә. Таң болғанша күтейік. А, не істейміз енді, досым? Досым, не, жарық болғанша күтейік. Ал жарықта түссін. О, дала жарық. Біздің жарық болып кетті. Күте тұр. Мына сиырлар керек еді. Мен тауып алдым, болды, жолды білемін. Мына жаққа барайық. Сиыр. Бір şey бар сенің. Бара бер. Жарысамыз. Қойыңыз. Мен басқа жолдан баратырмын. Мен мына жерде о, мен басқа жерге баратырмын ғой. Артынан қуып жатыр біреулер. No, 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 no. Бірдеңе атып тағым қалып қалып. О, үй көрдім, үйді көрдім. А, оу, оу, көзім ай, аяғым ай. Ай, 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 аяғым. Аяғыма дәл тигізді ғой. Мен, е, қалай жетіп алдым? Менің өзім құпия әдісім бар. Мә, Оны әрбір адам да жасай білмейді. Маған қазір алмайды. барыңыздар. Ағай, сіз қазір беріп тұрыңыз. Беріп тұрыңыз. Ла, ла, істеймін. Мына затқа кел деп, былай, ойбай. Өзімді жүрдім ғой. Қазір, қазір, қазір. Мына жақтан мяч алып ал. Жетпей ма не? 20 зат. Тоқта. Қай келемін? Тоқтасын. Мына зат керек. Маған не зат түсіретіндерін тағы. Ой, жетпейді екен. Ой, қызыл деген жетпейді екен. Досым, А, менде екі қылыш бар, соның саған біреуін берейін. иә. Маған бір алтын берсінші оны. Жоқ, мә, алдыңызға тастадым. Иә. Қане? Алдыңыздан. М. Алдыңыздан. Ла, ла. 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 Досым. Не? Қайда түстің? Я қылыштың күшті екен. Қылыш па? Иә. Қайдасың қазір? Мен үйімнің қасындамын. Қазір қасыңа баратын боламын. А, мен үйімнің не? Екі тас ғой да. Ойбай. Осымен достар, видео аяқталды. Бірінші бөлімі бітті. Иә. Ал екінші бөлім шыққан десеңдер, тіпті мен үшін 10 лайк бассаңыздар, ал сау сау болыңыздар.